Ilim bul tabılgan gazine, al toru məslahat bolsa barar yolumuzdağı masala siyaqla. Assalamu alaikum, Atıva telekanalının aziz ıxlaspentleri, qadırlı tamaşa göyler. Эфирде психолог менен Сәубет көрсөтүүгө. Азизлер, бул көрсөтүүбүз давамында албетте сизге керекли болгон пайдалуу маслихат һәм илимлер усунулады. Бүгүнкү күнгө дейин айне биздердин көрсөтүүбүз аркылуу өзүнүн өмүрүн өзгөрткөн инсандар да баршылык. Демек, бүгүн көрсөтүүбүздө бүгүн студиябызда мейманда адеттегидей өздөрүңүз жакшы билген, жакшы тааныган психологлор Жанубек Жумамуратов һәм де Рая Куандикбалар. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассалому алейкум. Демек, bugün de bizlerin turaklı klasmentlerimiz tamasha göyler. Demek bugün kaysı temada şahsı ilimlerde Allah deken bizde kütüp otur. Menimşe bul hakkında, bul nizam hakkında aldımda bir körsetüülerimizde aytıp ötüp edik. Aldımlar aytatuğunday, yani biz jasap atırgan alemnin bir neşe nizamları var. Hem sol nizamlarga her bir insan boysunup jasaydı. Al eğer biz sol nizamlarda buzatığım bolsak, biz elbette bunun tölemini töleyimiz. Sol nizamlardan biri ayna nizamı hakkında aytıp ötemiz. Dürüst, ayna nizamın bul körsötü baslangan uaktları dastlepki sanlarında aytıp ötüp edik. Menişe, menin özümde sonda tez-tezden takrarlap aytıp turmasa, menin özü esimden çıkıp etedi ol nizamlar. Сол үшін бүгінгі айна нызамын тәкірар айтқанымыз, әлбетте тамаша көйлеріміз үшін да көбірек пайдалы. Келін, тағы бір мәрте есіліп өтек. Айна нызамы бұл не? Айна нызамын анықырақ, яғни тамаша көйлер тез түсіну үшін әпуәй жолменен түсіндіруге әрекет қаламын. Мысалы, біз тұрппыз. Біздің атрапымызда айналар тұрыпты. Енді біз айнаға қабағымызды үйіп қарасақ, bu жерде kim айыптар болады? Айна айыптар болады, біз айыптар боламыз ба? Біз айыптар боламыз. Әлбетте, өзіміз айыптар боламыз. Біздің ұнамсыз қылықтарымызды көрсетіп беріп тұрды айна. Дұрыс па? Біз қандай әрекет істесек, бұның бәрін біздің атрапымызда тұрған айна бізге көрсетіп беріп тұрады. Біздің ұнамсыз қылықтарымызды көрсетіп отырған айнаға біз айтамыз ба, сен не үшін маған ондай қылықтарды көрсетіп отырсаң деп? Біз айтпаймыз. Себебі айна біздің іш өзіміздің істеп отырған әрекетімізді тек қана өзімізге көрсетіп беріп отыр. Ал енді инсанды аламыз, біздің атрапымыздағы адамлар біздің мінезімізді, өзімізге болған мінәсебетімізді бізге айна болып көрсетіп береді. Яғни, біздің атрапымыздағы адамлар біздің ішкі дүниемізді көрсетіп береді. Енді бізге ұнамсыз қылық, я болмаса бір жақпайтұғын сөзді айтса, біз не қыламыз? Ол инсандан хапа боламыз. Негізінде біздің өзімізге болған мұнасабетімізді сол инсан бізге айна болып көрсетіп беріп отырған болады. Енді әлбетте әрбір инсанның өзінің жеке пікірі бар, бірақ тамаша көйлеріміздің біразы да келіспеуі мүмкін. Яқ, мен ана пәленшенің өзі сондай характер жаман, мен не айым бар оған? Пәленше өзі сондай сықмар адам, бірақ мен не айым бар оған? Ол айтып отырған зат оның ақылға орас келмейді дегендер үшін Рая ханым, сіз жене бір мәрте түсіндіріп өтсеңіз. Әлбетте, айна нызамы әрбір адамның өмірінде біз қалесек, қалемесек істей береді. Сол үшін сіз бірінші өзіңізге сұрау беріңіз. Мен өзімді өзім қалегендей қабыл қыла аламын ба? Мінекей. Егер сіз өзіңізді өзіңіз жақсы деп қабыл қылатын болсаңыз, атраф әлемдегі айна бұл адамлар сізлерді қабыл қылу менен жоқ қайтарады. Егер сіз өзіңізді қабыл қылмаған болсаңыз, атрафтағылар қабыл қылмау менен жауап береді. Мінекей, бұл жерде де айна нызамы істеп тұрды. Біз айыптарды атрафтан емес, біз өзіміздің ішкі дүниямыздан табуымыз керек. Біздер көбінен көп сыртқы дүниямен күресіп кетеміз. Сыртқы дүниядан айыптарды іздейміз. Ол сыртқы дүниеде жоқ озат. Ішкі дүниямызда қандай ахуал болып жатқан болса, біздердің сыртқы дүниямызда ол айна болып көрініп жатқанын көреміз мысалы. Енді айнаға сіз қарап көріңіз. Ұсы тұрсыста айнаның алдына барып көріңіз. Айна сізді қандай халда болсаңыз, сондайлығыңызды көрсетіп береді. Яғни, шашларыңыз қандай, киімдеріңіз қандай. Мысалы, киімдеріңіз қисық я шашларыңыз қисық болып тұрған болса, айна сол халда көрсетеді. Енді атрафтағы адамдар сіздің ішіңіздегі қайсы бір жердегі надұрыстықты сәулелендіріп көрсеткен уақытта сіз ол инсаннан еш уақытта хафа болмаңыз. Ішкі дүниеңіздегі көріністерді, яғни пікірлеріңізді туырлаған уақытта айнада сіз
өзіңіздің туры екенлігіңізді сәулесін көрсеңіз болады. Енді менің өзімнің өмірімде де болып өтіп отырды. Мен әйне қазіргі уақытта заманның тезлігін есепке алған алда инсанлардың ешқайсына қапа болмаймын. Маған еш нәрсе анандай зат істеп бермеді, маса маған мынандай қылмады, маған мынандай қылмады деп. Сол сияқты расында да менің дөгірегімде маған қапа болып өзінің өкпесін айтып отырған адамлар жүді азшылық жоқ демеймін, жүді азшылық қапа болатын олар бар. Демек мен де біреуге уақытында қапа болғанмын. Я маса өзім білген болмаса білмеген халда біреулерге қапа болғанмын. Һәм олар маған айна низамы арқалы сәулелендіріп тұрды. Енді арасында да һәр бір адамның айырмашылығы өз пікірінде, санасында болып есепланады. Енді сол ұнамсыз орталықтан ұнамлы орталыққа өту үшін адам не істеу керек? Алдыларда айтып өткеніміздей, егер сен әлемді өзгертіргің келсе, бірінші болып өзіңнен басла. Яғни біз атраптағы адамдарды өзгертуге емес, өзімізді өзгертуге әрекет істеуіміз керек. Енді көпшілік адам айтады, әрекет етіп отырмын ғой. Я болмаса мен жақсымын ғой. Менікі дұрыс қой, басқалардікі дұрыс емес қой деуі мүмкін. Егер біз сондай қылып, яғни менікі дұрыс, мен дұрыс істеп отырмын, басқалардың пікірін қабылдамасақ, бізде өсу аңсат емес болады. Яғни өсу көп әр түрлі тосқылар болады. Соның үшін біз өз үстімізде істеуіміз керек. Үстімізде істегенде бір-екі нәрсеменен адам өзгеріп кете қоймайды. Мысалы біз бір атызға мүйе терек ектік дейік. Мүйе терек қанша уақыттан кейін біздерге мүйесін береді? Шамамен. Бір ярым болмаса 2 маусым. 2 жыл я болмаса 3 жылда бізге ол мүйе береді. Мүйе беремен деген терек өсу керек. Әне адамда тап сондай. Санасы өзгеру үшін, өзі өзгеру үшін, һәм өмірінде мүйелі терек болу үшін оған уақыт керек. Енді теректі біз қойдық, болды өзіне өзі шығып мүйе бере бере ме? Яқ. Біз не қыламыз? Оны азықландырамыз. Яғни су құямыз. Бұл терекке жақсылап қараймыз. Инсанның санасы да тап сондай. Біз санамызға жақсы-жақсы білімдерді беруіміз керек. Егер біз жаңағыдай өмірімізді терек деп алатұғын болсақ, біз өзімізге азық беруіміз керек. Біздің азығымыз не зат? Бұл білім беруіміз керек. Санамызға жақсы білім беруіміз керек, һәм сана бізге өзінің жақсы мүйесін береді. Көпшілік адам не қылады? Бір мүйе теректі қадағанда ертең азымда тұрып маған мүйе бер деп отырды да. Тап сондай бір-екі қарекет тілейді да, қане мен өмірім өзгермеді ғой дейді. Яқ. Ол бір-екі күнде болатын нәрсе емес. Табиат низамлары бұл болғаны. Мүйе терек ектік пе 3 жыл, 2 жыл күтуіміз шарт. Адамның да санасы өзгеру үшін уақыт шарт. Мысалы бір жерімізді әп-уай нәрсе кесіп кетсе де, азанда бітіп кете қоймайды ғой. Бір апта уақыт кетеді. Адамның санасы да сондай таза-таза пікірлер сіңіп, сана өзіне қабыл қылу үшін біраз уақыт кетеді. Һәм кейін сана бізге өмірімізге сол нәрсені жаратып береді. Яғни соның бәршесіне уақыт керек. Яғни айтқанда біз сабырлы болуымыз керек. Әлбетте, һәр бір әрекеттен соң жемісін алу үшін, нәтижесін көру үшін сабыр шартты түрде керек болады. Енді бұл жерде және бір тартысты, бәсекелі сұрау болып тұрды. Біз айтып отырмыз, дөңгелегіміз деген салалар біздерге айна. Ал енді олардың біздерге көрсетіп отырған ұнамсыз қылықлары болмаса, ұнамсыз әрекетлері бұл біздердің өздеріміздің қылықларымызды сәулелендіріп көрсетіп отыр дейміз. Ал енді біз өзімізде кімлерге дұр айна емеспіз бе? Ямаса бізде бір ұнамсыз қылық көрсетіп отқан болсақ, біреулерге біздердің өзімізден емес, ол жақтан болып қалмай ма? Яғни біз айнаның рөлін ойнап қалмаймыз ба, кей бақлар? Енді сізде кімлерге дұр айнасыз? Яғни бір инсан екі инсанға екі қыл мәміле білдіреді. Яғни сіз бардыңыз, қасыңызда және бір адам бар. Бір инсанның қасына келдіңіз. Біреуіңізге жақсы мәміледе болды, екіншіңізге оған жақсы емес мәміледе болды. Бұны біздер ол адамды айыплап кетеміз, да?
Неге ол оған күліп сөйледі? Маған мындай мәмиледе болды. Мен ол инсаннан хапа болдым. Екеумізді айырды деп түсіну мүмкін да. Мысалы, оны еркек адам деп алайық. Мысалы үшін екі бір хайал адамға еркек адам сөйлеген болса, ол инсанның мысалы үшін жақсы емес сөйлеген адамға сол хайалдың сол ер адам хақындағы фикірлерін атуы екенін, не болмаса ер адамдар сондай-сондай деген фикірі бар екенін, ол ер адам айна болып оған көрсетіп беріп тұрған болуы мүмкін. Мінекей сол уақытта біздер оған күліп сөйледі, мағамнан дайқып сөйледі деп хапа болмаса, біз білуіміз керек, ішкі дүниямызда ер адамларға хафагершілік болуы мүмкін, мінекей соны ол сәулелендіріп көрсетіп беріп тұрған болады. Міне бұл жерде бұл екі инсанға екі қыл мәміле. Ол инсанды айыпламаймыз. Біздер де мысалы үшін қайсыдыр адамға айна болу қызметін атқарып беруіміз мүмкін. Мысалы, психолог па мен, менің алдыма келіп, психологтар хақындағы негатив пікірде болатын болса, мен де оған сондай оның ішіндегі ішкі дүниесіндегі затты көрсетіп беруім мүмкін. Мысалы, қайсыдыр адамдар мұғалімдер хақындағы пікірі болуы мүмкін. Ол мұғалімдерді оларға айна болып көрсетіп беруім мүмкін. Соның ішінде қайсыдыр инсанды ойласақ та, ол инсандар хақында біздер позитивный, я болмасам, жақсы пікірде болуымыз керек. Сол уақытта ғана сол инсаннан біздер жақсы нәтижелер аламыз. Яғни, нәтиже бұл біздердің мейірлі сөздермен жауап қайтарады ол инсан. Енді кей уақытлары бір сондай жақсы инсандардың жақсы әмелдерді қылатын, жәмиетте өзінің ұнамлы орны бар сондай инсандардың айрым уақытлары гәп сөз өсектің құрбаны болып атқанын көреміз. Яғни көшеде болсын, не маса басқа жерде болсын, хайал қызлар арасында, маса керек болса еркеклердің арасында да сондай бір жақсы инсандардың өсек сөз құрбанына айланып атқанын көреміз. Бұл жерде айнаны зам қалай сілейді? Бұл да енді сол адамның адамдарға деген пікірі. Мысалы, адамдар жақсы емес, болмаса адамдар ғибатшы. Адамлар сондай біреудің сыртынан гәп қылады деген пікір болса, атраптағы адамдар бізге өзіміздің пікірімізді айна қылып көрсетіп береді. Міне, мына зат барда әлем бізге 10 есе қылып көрсетеді. Мысалы, азыр есаплап көреміз, апуайы сан менен есапласақ, тамаша өгейлерге түсінікті болады. Мысалы, мен өзімді бір мәрте жақсы көрсем, яғни өзіме деген пікірім, мен жақсы пікірде болсам өзіме, мысалы мен өзімді бір мәрте жақсы көрсем, атраптан 10 инсан мені жақсы көреді. Яғни айна болып маған өзімнің өзімді өзім жақсы көргенімді айна болып олар көрсетіп беріп отыр. Ал енді өзімді бір мәрте жаман көрсем, демек мені 10 адам жаман көреді. Яғни инсанның өзіне болған мүнәсебетін атраптағы адамлар 10 есе қылып көрсетіп береді. Міне, айна нызамы сондай болады. Яғни, мысалы, біз апуай ойлауымыз мүмкін, мен жақсы затларға лайық емес пе? Болмаса, мен үшін қайда бұл қымбат киім? Бұл мен үшін емес, дедік. Біз не қылдық? Өзімізді бағаламадық. Яғни, өзімізге мұнасабетіміз надұрыс болды. Енді біз кімнен дұр көмек сұраймыз? Ол бізге жәрдем бермесе не деп айтамыз? Ол қызғаншы екен дейміз. Бірақ біз алдын өзімізден нені қызғандық? Біз өзімізге киімді. Яғни өзімізге жақсы киімді әперуден өзімізден өзіміз қызғандық қой. Яғни өзімізден өзіміз мұнасабет орнаттық. Яғни өзімізден өзіміз қызғандық. Енді сіз өзіңізден өзіңіз қызғанып тұрғаннан кейін басқа адам сізден қалай қызғанбайды оны? Өзіңізді өзіңіз құрмет етпегеннен кейін сізді басқа адам қандай құрмет етеді? Өзіңізді өзіңіз жақсы көрмегеннен кейін сізді қалай басқалар жақсы көреді? Міне. Соның үшін айна нызамы жаңағыдай. Міне, біз өзімізден қызғандық, басқадан бір зат сұрап көреміз, ол бізге бермесе, ол қызғаншы екен. Бірақ біз өзіміздің ішімізде бар сол қызғаншылық. Яғни өзімізден қызғандық. Міне, айна нызамы осындай болады. Енді адамдарда сондай ұнамлы һәм ұнамсыз әрекетлер болады. Ендігі уақытлары біліп-білмей, өзіне ұнамайтын істерді қылып қояды. Һәм бұл жәмиет тарапынан қараланған сондай бір істерді қылып қояды. Һәм қалған сол бір айып істері үшін өзін тергеп, жоғарыда айтқаныңыздай, өзін жаман көріп қалады. Бұл жағдайға қандай мінәсібет білдіреміз? Бұл өзін тергеп, өзін түзетуге әрекет еткені дұрыс зат па? Я бірде
Aynanın zamı boyunca onday kılsak adamlar da bizlerge sonday nazarda karap olama. Ol endi kaysıdır jumısты jaqsı isley almaganı üşin ol özünü özü kollap kuatlaudan toxtaydı. Misalı bizlerdin payda sanamızda payda degen zatlar rivojlanganda endi bizler jaqsı awqat pisirsek, jaqsı ana bolsa bizler atrafqa jaqsımız. Yağni maqtaular aldık. Eğer bir zatlıq isley almay qalatğın bolsaq kaysıdır adam bizge kollap kuatlaw maqtaular bermese bizlerin sanamızdağı payda degen orın tırptı o. Пайда кыртылмады ме, адам өзүнүн өзү коллоп-кубатлоодон токтойт. Мынакей. Ол биздердин санамыздагы пайдага силеп турган нелер. Пайда кашан ап келсе ол зор, пайда акемесе ол жакшы эмес. Яны өзүн коллоп-кубатламайт. Кайсыдыр жерде бул пайда ап келген убакта зорун санга айланат. Мине сол убакта да биздердин ички дүйнөбүз сону көрсөтүп турат. Яны өзүңдү өзүң төмөнгө тасладың ба, коллоп-кубатламадың ба, атрафтан ам сени эч ким коллоп-кубатламайт. Биринчи бизлер атрафтан эмес, өзүбүздү өзүбүз коллоп-кубатлап алып чыгыбыз керек. Сол жумушту жакшы иштей алган болсоң, жаксысың. Бүгүн энди сондай бир жагдай болуп калды, иштей алмай калдың. Энди өзүңдү айыпласаң, рухий жагдайың жана да төмөнгө түшүп кетет. Сол орунда маслахат берген болар эдим. Ар бир инсан өзүнүн рухиятын өзү коллоп-кубатлоо керек. Сол убакта гана жогорку мартебелерге эрише алат. Ruhiyat bir söz benen tömenge tüsedi, bir söz benen jukarlarga köterledi. Sonun için hemme uaqta, kanday uaqta bolsa da isley alsaňsam, isley almasaňsam, özüňizdi hemme uaqta kollap-kubatlaň. Sol uaqta atraftan ayna nizamy kollap-kubatlaw menen jaňagy Janybek aytkandai 10 adam bizdi kollap-kubatlap turat. Birinşi bizler 10 adamdan kütemiz kollap-kubatlawdy. Birinşi biz özümizdi kollap-kubatlap alamyz kerek. Mine ayna nizamy bul jerde de isleп tur. Demek, onamsız hareket bilip bilmek kılıp koyan vaktimizde de özümüzde katlı keyip tergi beri şart emes. Elbette, kateni tüsünüp jetkenin özü jetkilikli, hem onu düzeltuge hareket etu, bul insanın jetiskerligi bolup esaplanadı.